Заңда 1 жыл күту керек деп жазылмаған. Марқұм фельдшердің күйеуі алғаш рет үн қатты. Осы әлеуметтік желіде қызу талқыланған тақырыпқа байланысты айтайық. Әділет Зейнелдің қазіргі әйелі аяғы ауыр болып шыққаны рас па? 20 миллион теңге қайда? Көлікті отбасына аударды ма? Және зейнетақы жинағанда қанша болды? Осы сұрақтарға жауапты осы видеоны тыңдап отырып білесіздер. Қаза тапқан фельдшер Ұлдана Мырзуанның күйеуі Әділет Зейнел марқұм әйелдің анасы қылмыстық іс бойынша жәбірленуші мәртебесінен бас тартуды талап еткеніне қатысты алғаш рет пікір білдірді. Әділет Зейнел сұхбат кезінде жәбірленуші мәртебесінен бас тартпайтынын мәлімдеді. Мен осы мәртебеде қаламын. Бұл істі бастаған соң соңына дейін жеткізгім келеді. Егер ертең бас тартсам, екінші отбасын құрды, енді бәрден бас тартып жатыр деп айтады. Бұл хейттің тағы бір толқынына ұласады. Мен ондайды қаламаймын, деді ол. Әділет Мырзаның анасы Эльза Эрманованың айтуынша келіні қайтыс болғаннан кейін ұлы бірнеше ай бойы ауыр психологиялық жағдайды бастан өткерген, жұмысқа бармай, үйден де көп шықпаған. Желіде Әділеттің 8 айдан кейін қайта үйленгені ғана емес, оның қазіргі жарының кім екені де қызу талқыланды. Әлеуметтік желіде оның қазіргі әйелі марқұм Ұлдананың әріптесі әрі жақын құрбысы болған деген ақпарат тараған. Сонымен қатар оның қайғылы жағдайдан көп ұзамай жүкті болғаны туралы қауесет те айтылды. Біз сәуірдің соңында мамыр айында араласа бастадық. Ол да жұмыс істейтін. Жұрттың бәрі Ұлдананың құрбысы еді деп жазып жатыр. Бірақ ол Ұлдананың құрбысы болған жоқ. 2 жыл бойы бірге жұмыс істегенмен, олар бір-ақ рет бірге бір ауысымға шыққан. Бір ұйымда жұмыс істеді. Бірақ құрбы ретінде бірге қыдырып араласқан емес. Ол қазіргі әйелінің жүкті болған туралы сұраққа нақты жауап бермеді, дегенмен балалы болса қуанатынын айтты. Тағы бір мәселе. Әділеттің отбасы мен Ұлдананың ата-анасы арасындағы қаржыға қатысты дау. Желіде Әділет марқұмның зейнетақы жинағын және әйелі қайтыс болғаннан кейін берілген 20 миллион теңгені өзіне алып қалған деген ақпарат тарады. Бұл мәселеге сұхбат кезінде Әділеттің өзі емес, анасы жауап берді. Ұлдананың отбасы көліктен бас тартуымызды өтінді. Біз оны оларға бердік. Ал олар зейнетақы жинағынан бас тартты. Оның көлемі де аса көп емес. 2 миллион 300 мың теңге. Ресми түрде ешқандай өтемақы болған жоқ. Әкімдік берген 20 миллион теңгеде өтемақы емес. Халықтың жерлеу рәсіміне деп жинаған батасы еді. Осы қаражаттың шамамен 10 миллион теңгесі Ұлдананың автокредитін қалған бөлігін толық өтеуге жұмсалды. Кейін көлік кепілден шығарылып, оның ата-анасына берілді. Сонымен қатар Әділет Ұлдананың ата-анасы қыз ұзатуға несие алған еске салды. Сол 20 миллион теңгенің ішінен оның анасына 3,9 миллион теңге аударылған. Әділет 1,1 миллион теңге, ал оның әкпесіне тағы 1,34 миллион теңге аударған. 40-на дейін апта сайын ас беріп, құдайы тамақ өткіздік. Бұл ақшаны екі отбасыда жеке қажетіне жұмсамады. Барлығы Ұлданаға қатысты шығындарға жұмсалды деп түсіндірді Эльза Эрманова. Міне осындай жағдай, қадірлі көрермен. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Қазақстандықтар Ұлдана Мырзуанның күйеуі неге сынға алды? Третісте халық екіге бөлінді. Бірі адамның өмірін қайта бастауға құқығы бар дейді, екіншісі арада тым аз уақыт өткенін алға тартады. Өйткені қазақ арасында жақын адам қайтыс болғаннан кейін жылын өткізбей той жасамау дәстүрі бекер қалыптаспаған, қадірлі көрермен. Еске сала кетейік, Ұлдана Мырзуанның ерлігі тұрғын үйдің қасбеті опырылып түскен жерде зардап шеккен адамдарға көмек көрсету үшін барады, алайда өзі ауыр кондиционер құрылғысының астында қалды. Содан кейін бірнеше уақыт өтті, ұмытыла бастады, алайда бүгін Ұлдананың есімі қайтадан көптің аузында жүр. Бұл жолы жағымды себеппен емес, оның күйеуі Әділет Зейнел қайта үйленді. Хош, Ұлдананың ақшасы мен көлігін иемденіп алды. Қоғамда адам осындай қайғыдан кейін қайта отбасын құруға құқылы ма деген пікірталас жүріп жатқанда, марқұмның анасы Сәлима Ишанқұлова үнсіздігін бұзды. Ол видео үндеу жариялады. Анасы күйеу баласының үйленгенін той өтіп кеткеннен кейін ғана білген екен. Үйленгелі жүрген бізге бір ауыз айтқан жоқ, өзі де отбасыда ескертпеді. Қызымның өліміне қатысты тергеу әлі жалғасып жатқан ерекше атап өткім келеді. Әділет бұл істе жәбірленуші ретінде танылған. Мен оның осы мәртебеден бас тартқанын қалаймын, деді марқұмның анасы. Демек, қылмыстық іс әлі аяқталмаған. Алайда Ұлдананың анасына үйлену тойы туралы әңгімеден гөрі қызына қалған дүние туралы мәселе ауыр тиген. Қызы көлігін өз ақшасына сатып алған, өзі еңбек еткен және 17 жасынан бастап зейнетақы қорына қаражат жинаған. Заң бойынша бұл ақша жұбайына берілген екен. Ал көлік ата-анасына өтуі керек еді. Бірақ Сәлима Ишанқұлованың айтуынша көлік бірнеше ай бойы Әділетте болған. Көлік марқұмның отбасы атына тек 22 шілдеде қайта рәсімделген, қадірлі көрермен. Міне, қазір қоғамда қызыл талқыланып жатқан осы нәрсе. Қайта үйленген жігіт
соның мәлімдемесін күтеміз. Егер мәлімдеме шықса, сонда екі жақты қарауға болады.